Хабарымыздың соңында тағы бір ақпарат. Дәрігерлердің балалары ағылшын тілін тегін үйреніп жатыр. Алматылық ерікті Илья Кан осындай тың жобаны қолға алды. Ауқымды акцияға әлемнің түкпір-түкпірінен шет тілін жетік меңгерген 850 ерікті тартылған. Оқытушыларға талап қатал. Тіл білу деңгейін дәлелдейтін IELTS немесе TOEFL сертификаты болу керек. Ал тіл үйренуге жалпы саны 2000-ға жуық бала ниет білдірген. Олардың барлығы қазір шет тілін онлайн оқып жатыр. Бар уақытын қауіпті дертпен арпалысуға жұмсап, бала тәрбиесіне көңіл бөле алмай жүрген ақ халаттылардың өмірі Ильяны бейжай қалдырмапты. Сол себепті ақысына бір тиын алмай балалардың тіл үйренуіне жәрдемдесуге бел буған. Зарабатывать с этого проекта никак. Мен бұл жоба арқылы ақша табуды көздеген жоқпын. Бұл әрқашан қайырымдылық жоба болып қала береді. Дәрігерлер мен тұрмыс төмен отбасылардың балаларына ағылшын тілін үйрету арқылы оларға жаңа мүмкіндіктер сыйлағым келеді.